Бүгін біз сендермен түстерді бірге үйренетін боламыз. Достар, біздің арнамызға жазылып, лайк басуды ұмытып кеткен жоқсыңдар ма? Қызыл алма кетті домалап, бұл алма, ол домалақ. Ол домалақ әрі қызыл түсті, және сондай тәтті. Раушан гүлі де қызыл екен, қызыл түс сондай әдемі екен. Келесі сары түс, бізді қоршаған күн, күн сары түсті, ол домалақ әрі жарық. Бұл сен жақсы көретін банан, ол да сары түсті, сары түс өте әдемі. Көк түс, су, ол көк түсті, мөлдір, ағып жатыр жай ғана. Сені қоршаған аспанда көк, көк түсті, ол үлкен, кең. Келесі түс жасыл, бұл шөп, ол жасыл түсті, әрі жұмсақ. Жапырақта жасыл ғой, жасыл түс табиғаттың түсі. Келесі түс қызғылт сары, ол сен жейтін апельсиннің түсі, және апельсин домалақ. Асқабақта домалақ, ол да қызғылт сары түсті екен. Келесі түс күлгін. Жүзім күлгін түсті болады. Күлгін түсі әдемі әрі сәнді. Гүлде күлгін болады, күлгін түс ғажап. Келесі түс ақ, бұл сүт, ол аппақ, таза ақ түсті. Бұлттарда аппақ болады, ақ түсі жұмсақ, әрі жақсы түс. Қара түс, түнгі аспан қара ғой, қара түс тыныштықтың түсі ғой. Бұл мысық, ол да қара түсті екен. Қара түс әдемі. Достар, каналымызға жазылып, лайк басуды ұмытпаңдар. Келесі түс қызғылт. Бұл шабдалы, ол қызғылт түсті болады. Домалақ әрі жұмсақ қой, кішкентай торай, ол да қызғылт түсті ғой, сен оны біліп қой балақай. Жаңғақтар қоңыр екен, қоңыр түсі мол екен. Бұзау да қоңыр ғой, қоңыр түс сүйкімді жануарлардың түсі. Келесі сұр түс. Тас сұр түсті болады, сұр түс жайлы, тыныш түс. Пілде сұр түсті екен, сұр түсі де, өзі де үлкен екен. Түстер көп, түстер әсем, үйрендік біз бәрінде. Солай ғой достар? Раушан гүлі де қызыл екен, қызыл түс сондай әдемі екен. Бұл сен жақсы көретін банан, ол да сары түсті, сары түс өте әдемі. Көк түс, су, ол көк түсті, мөлдір, ағып жатыр жай ғана. Келесі түс жасыл, бұл шөп, ол жасыл түсті, әрі жұмсақ. Келесі түс қызғылт сары, ол сен жейтін апельсиннің түсі, және апельсин домалақ. Келесі түс күлгін. Жүзім күлгін түсті болады. Күлгін түсі әдемі әрі сәнді. Келесі түс ақ, бұл сүт, ол аппақ, таза ақ түсті. Бұлттарда аппақ болады, ақ түсі жұмсақ, әрі жақсы түс. Бұл мысық, ол да қара түсті екен. Қара түс әдемі. Кішкентай торай, ол да қызғылт түсті ғой, сен оны біліп қой балақай. Жаңғақтар қоңыр екен, қоңыр түсі мол екен. Пілде сұр түсті екен, сұр түсі де,
өзі де үлкен екен. Достар, біздің арнамызға жазылып, лайк басуды ұмытып кеткен жоқсыңдар ма? Келесі сұр түс. Тас сұр түсті болады. Сұр түс жайлы, тыныш түс. Бұзау да қоңыр ғой. Қоңыр түс сүйкімді жануарлардың түсі. Келесі түс қызғылт. Бұл шабдалы. Ол қызғылт түсті болады. Домалақ әрі жұмсақ қой. Қара түс. Түнгі аспан қара ғой. Қара түс тыныштықтың түсі ғой. Келесі түс ақ. Бұл сүт. Ол аппақ, таза ақ түсті. Гүлде күлгін болады. Күлгін түс ғажап. Асқабақта домалақ. Ол да қызғылт сары түсті екен. Келесі түс жасыл. Бұл шөп, ол жасыл түсті, әрі жұмсақ. Жапырақта жасыл ғой. Жасыл түс табиғаттың түсі. Сені қоршаған аспанда көк. Көк түсті, ол үлкен, кең. Көк түс. Су, ол көк түсті, мөлдір, ағып жатыр жай ғана. Келесі сары түс. Бізді қоршаған күн. Күн сары түсті, ол домалақ әрі жарық. Түстер көп, түстер әсем, үйрендік біз бәрінде. Солай ғой достар? Осымен бітті. Сау болыңдар балалар, келесі кездескенше. Достар, каналымызға жазылып, лайк басуды ұмытпаңдар.